Күні кеше аяғасынан 91-ның жаңа альбомының алғашқы синглы жарыққа шықты. Трек Saturday Tune бағдарламасында The Wings атауымен жазылып, соңғы нұсқасы Darn атты ән ретінде ұсынылды. Енді топтан бейнебаяндар мен келесі тректердің шығуын күтеміз. Ал әзірге Eagles-ға көптеген жаңалық бар. Біріншіден жігіттердің ақыштағы жоспарлары жайлы нақтырақ ақпарат. Америкада Қазақстанды аса біле бермейді. Сол үшін біздің мақсатымыз 91 арқылы Қазақстанның өзін, орындарының және потенциалын ақышқа көрсету. 91 ақыштық серіктестермен 3 жылдық контрактқа отырады. Ал нәтижесін екі тарап көп күтеді. Тіпті Иманбектің жолын қууларында. Біріншіден әр артистің қалауы Грэмми. Екіншіден елдің ақыштағы қабылдануы өзгереді. Олар Қазақстанды шетелде танытып, мәдениеттерін халыққа ұсынады. Ал енді күтпеген жағдай. Жақында шығатын альбом қазақ тіліндегі соңғы үн таспалардың бірі. Американдықтарға бүткіл әлемге толық түсіну үшін ағылшын тілінде контент керек. Және де концерттерде бір-екі өлең қазақша айтуға болады. Бірақ кірген кезде сен ағылшын тілінде кіруің керексің. Бұл бизнес, нарық болғаннан кейін бұл дұрыс. 91-ның болашақ үндаспаларының тағдырлары әзірге белгісіз. Бәлкім дайын тұрған әндер ағылшын тіліне аударылады, немесе ағылшынша мүлдем жаңа тректер жазылады. Оны көре жатармыз. Дегенмен, біраз уақыт өткен соң жігіттер ана тіліне оралады. Тіпті ағылшын тілімен де микс болуы мүмкін. Сол үшін уайымдамаңыздар, қазақша контент болады. Ал қазіргі жақын арадағы жоспарларға келетін болсақ, жұмыс көп. Қазір мен логистика мен қадағалаумен айналысамын. Ерболатпен болашақ жұмысымызды жоспарлаудамыз. Оған қоса Нью-Йоркпен байланыстамын. Түрлі радиостанциялар хабарласып, 91-ды сұхбатқа шақыруда. Себебі қазір азиаттарға сұраныс өсіп жатыр. Дэвидтің айтуынша, ақшта 91-ның өнерін көрсеткен адамдардың барлығына топ ұнапты. Сол үшін жігіттерді Америкада жылы қарсы алатынына күмәніміз жоқ. Алайда қазір ақшта BTS тобы аса танымал және сұранысқа ие. Кореяншілермен салыстыру көп болатын шығар. BTS-пен салыстырылу тіл тегізу емес, қошемет. Бірақ біз міндетті түрде басқа азиялық әртістерден әртүрлілігімізді көрсетеміз. Ерекшелігімізді арнайы стратегия, хореография, бірегей көзқарас және бұл салаға жаңа дем сыйлау арқылы ұсынамыз. Сөз соңында 91-ның орда тобымен бірге өтетін концертінің күні анықталды. Желтоқсанның 26-сы. 26 желтоқсанда Алматы аренада біз концерт қоймақшымыз. Енді бұл концерттің алғашқы тақырыбы 30 жылдыққа арналған болып, өзіміз соңынан бір жоспарлап отырмыз 30 жылдыққа байланысты егемендікке. 21-ші ғасырға қазақ тілді насихаттап жүрген ең алғашқы топтардың бірі Орда және соңғы топтардың бірі 91 болғандықтан біз соны бірігіп коллаборация жасап, сонда бір концерт қояйық деп шештік. Бұл шараға дайындық қызу үстінде. Біз бір әнге дайындық бастадық. Ол концертте орындалатын болады. Айта кетейік, бұл концерт офлайн және онлайн түрде де өтетін болады. Бұл концерт онлайн да болады және офлайн да болады деп жоспарлап отырмыз. Әрине шама келсе. Себебі стримге кететін болсақ, болғанда әрине IT мамандар керек болады. Сондықтан біз қазір партнерлермен терең жұмыс жүргіземіз. Демек, тек алматылық емес, басқа қалаларда тұратын Eagles-ді тамашалай алулары мүмкін. Ендеше концертте көріскенше. Сау!